Егер сен суретті керемет салатын дарында, креативті, өнерлі болсаң, онда Назым мен Кешкас байқауына қатыс. Байқау шарты бойынша Назым Қайраттың алдағы уақытта түсірілетін бәрі де мүмкін бейнебаянына Назымға сәнді көйлектің сызбасын ұсыну керек. Ең әдемі, ең сапалы шыққан киім үлгісін жасаған адам Назыммен бірге Кешкас ішуге мүмкіндік алады. Өз мүмкіндігіңді өткізіп алма. Ғаламтор арқылы оқырмандардан ақыл кеңес сұрау. Өз тауарыңды өткізіп, кәсібіңді дамыту үшін көпшілікті тегін немесе арзан жұмыс күші ретінде пайдалану. Бұл краудсорсинг. Крауд ағылшын тілінен аударғанда бұқара, ал сорсинг ақпараттың бастауы деген мағынаны білдіреді. Яғни өз ісіңді алға жылжытып, бұқараға кеңінен жария ету үшін қолданылатын әдіс. Краудсорсингті қарапайым түрде мынадай формулада өрнектей аламыз. Желі қолданушысының қуатына, идеясы мен белсенділігін қосып, кәсіпті дамытып, пайда өндіру. Бұл сөздің өзі тек 2006 жылдан бастап қолданысқа енген. Жазушы Джефф Хау мен Wired журналының редакторы Марк Робинсон краудсорсингті тұтынушы құндылығын арттырудың тамаша тәсіл деп түсіндірді. Бірақ ойлап қарасақ, 2006 жылға дейін де бұл әдіс қолданылған сыңайлы. Бұған дәлел ретінде бірнеше ұлттың өкілі бірігіп салған Вавилон мұнарасын жатқызуға болады. Не болмаса, Ұлыбританиядағы 1714 жылы ұйымдастырылған байқаудың нәтижесінде жасалған су хронометрінде атап айтуға болады. Енді түсінікті болу үшін мысал келтірейік. 2000 жылы алтын өндірумен айналысатын Gold Corp атты канадалық компания осы әдісті пайдаланады. Олар, егер кімде-кім алтын шоғырланған жерді тапса, соған 575 мың доллар сыйақы беріледі деп, үлкен сайыс жариялайды. Сөйтіп әлемнің түкпір-түкпірінен 110 ұсыныс келіп түседі. Оның жартысы компанияға мүлдем беймәлім болған еді. Геологиялық зерттеулердің арқасында ұсыныстың 80%-ында шынымен де алтынның бары анықталады. Мұндай байқау жариялау арқылы компания геологиялық зерттеуге кететін 2 жылдай уақытын үнемдей алды. Сөйтіп 6 миллиард долларға бағаланған алтын кенішін тауып алды. Компания алтын өндірушілер арасында үздіктер қатарына ілікті. Кейін арада 14 жыл өткен соң алтын өндірумен шұғылданатын Integra Gold атты канадалық тағы бір компания дәл Gold Corp-тың әрекетін қайталаған. Ол кезде сыйлыққа 1 миллион доллар қойылды. Сөйтіп бір жылдан соң әлемнің 80 мемлекетінен 100-ге жуық өтініш келіп түсіп, SGS Geostat компаниясы жүлделі болды. Бұл тәсілді де краудсорсинг жемісі деуге болады. Келесі бір мысал – Википедия. Бұл ғаламтордағы ғылыми, мәдени, ақпараттық материал салынатын веб-сайт екені барлығымызға аян. Ал бұл сайттың жұмысы да тікелей краудсорсингке негізделгенін білетін бедіңіз? Ақпаратты кез келген адам сала алады. Тегін, тек сайтқа тіркеліп қойса болғаны. Бір жағынан сайттың даму қарқын артады, екінші жағынан өзі салған ақпаратты қолданушы керекті кезінде лезде тауып ала алады. Оп-оңай. Краудсорсингтің тағы қандай пайдасы бар? Мұның негізгі пайдалы жағы ол онлайн талқылау арқылы мәселенің шешімін табу. Мысалы, қандай да бір мәселені шешу үшін бір жерге 1000-нан астам адамды жинап, оның әрқайсының пікірін тыңдаса не болар еді? Шудан басқа ештеңе. Ал егер желі арқылы осы адамдардың барлығының пікірі бір жерге жазылса, онда ешкім-ешкімге бөгет болмай, түрлі идеялар көрініс табар еді. Сондай ақ, краудсорсинг бұл өзіңді жақсы жағынан танытуға септігін тигізеді. Қызметкерлер арасындағы бәсекелестікті де арттырады. Ал бәсеке болған жерде сапа да бар. Көпшілігі краудсорсингті аутсорсингпен немесе инсорсингпен шатастырады. Аутсорсинг – бұл штаттан тыс қызметкердің, фрилансердің көмегін пайдалану.
Ал инсорсинг – бұл штаттағы қызметкердің жұмысын қолдану. Шатастырып алмаңыз. Мінекей краудсорсинг жайлы сіз де білетін болдыңыз. Өте оңай әрі табыстар тұруға септігін тегізетін әдіс, е? Олай болса, келесі кездескенше.